Барша жанға сәлем, достар! Сіздермен бірге Мейірбек. Бүгінгі видеомызда осы мен өзім жасаған модты көрсететін боламын. Мод дегенде, бұл текстур пак, яғни ол текстур пакты қосқан кезде жүндерді ютуберлердің авасының блогын ауыстыратын болады, иә. Өте керемет деп ойлаймын. Сендерге ұнаса, лайктарыңды басыңдар, арнамызға жазылыңдар, жазылмаған болсаңыздар. В общем, достар, мынаны қараңдар: осындай ютуберлер, бәрі қазақ ютуберлерінің блогы дегендей. Осында, міне, мен, Армен ВТК, Фудик и Нони қызы, Нұр Channel бар мұнда, и Нұрлан Қалам, Рамазан, Дейлин, Хонрибек, Спаун қызы, Айшуақ, и мына жақта тоже Нұрлан Қалам, иә. В общем, сондай. И одан кейін Нелзи бар мында, Космо қызы, мына жерде Прикольчик, Алик қызы и Даник Реал, сосын Рамазан. Өздерің де көрген боларсыңдар, байқаған боларсыңдар дегендей. Барлығы да қазақ ютуберлері. Сыйғанша жасадым жүндердің блогын ауыстырғанша, иә. 16 жүн бар екен, соларды ауыстырып шықтым, иә. Немесе қазақ ютуберлері көп қой, соның бәрін қоюға болатын еді, бірақ мен жүндерін жеткенше ауыстырдым. Мынаны қараң енді, достар: осындай қайшыны алып, түрлі түсті қойларды кесіп көруге болады, міне. Сонда ютубердің блогтары шығады. Осы модты қосқан кезде қой жүреді: қоңыр қой, қара қой, ақ қой дегендей, иә. Соны кескен кезде, міне, осындайлар шығатын болады. Бұнымен кровать жасаса болады, әрине, бірақ кровать обычный болып тұрады. Міне, қара қойды кессек, Космо қызы шығады, иә. Көк қойды кессек, бізде Армен, жоқ, Нұрлан Қалам шықты, иә. А розовыйды кессек, Армен ВТК шығады, иә, солай. Фиолетовыйды кесетін болсақ, жөн, Спаун қызы шығады. Одан кейін, міне, одан кейін сары қой бізде, осыны кесетін болсақ, Нони қызы шығады. В общем, осындай. Өздерің қойларды бояп, кесіп, тексеріп, қарап көрсеңдер болады. Міне, мынау кішкентай кілемшелері солардың: Армен ВТК, Фудик, Хонрбек, Айшуақ, Нұрлан Қалам, Дейлин дегендей. В общем, осындайлар. Осы модтың сілтемесін описаниеге қалдыратын боламын. Сендерге ұнайды деген ойдамын. Ұнаса, міндетті түрде лайктарыңды басып жіберіңіздер. Осы модты жүктеп алып, міндетті түрде ойнаңыздар. Міне, қараңыз, достар, осындай мен қоссам, осындай текстураны бұзды. Сіздің соткаңыз өте керемет болса, бұл істейді ештеңені құртпай, Спаун қызының видеосы сияқты, иә. В общем, достар, осымен видеоны аяқтайын. Сендерге ұнады деген ойдамын. Ұнаса, міндетті түрде лайктарыңызды басып жіберіңіздер, арнамызға жазылыңдар, жазылмаған болсаңыздар. Ал мен осымен видеоны аяқтайын. Келесі кездескенше, амандықта жүздескенше, бәріңізге сәттілік, сау болыңыздар.